Оңтүстік Қазақстан медицина академиясының тәжірибелік дағдылар орталығында ақш және ресей елінен келген тәжірибелі мамандар оқу дәрістерін өткізуде. Мұндай әдіснама Шымкент қаласында алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Себебі ми мен жүйке талшықтарында болатын биоэлектрлік қозғалыстарды жазып алуға құзыретті электроэнцефалография құрылғысының мүмкіндіктері түсіндірілуде. Оңтүстік Қазақстан медицина академиясының тәжірибелік дағдылар орталығы симуляциялық жабдықтар арқылы клиникалық дағдыларды игеруге, біліктілікті арттыруға мүмкіндік беретін бөлімше болып саналады. Орталық қызметінің мақсаты денсаулық сақтау мамандарын қайта даярлау және кәсіби шеберлігін арттыру. Бұл бағытта бүгінде бөлімшеде халықаралық дәрежедегі дәрістер өткізіліп жатыр. В настоящее время медицина очень динамично развивающаяся отрасль и, безусловно, внедрение новых методов диагностики в поддержку уже традиционных, испытанных методик. Это очень важно. Я очень рад, что у меня есть возможность поделиться своим опытом в оказании проведении диагностических исследований. Проводили исследования на базе областной больницы, будем проводить в городской больнице. Так что мне кажется, что нужно развивать и дальнейшее сотрудничество, и, безусловно, развивать образование. Образование медицинское, непрерывное медицинское образование с целью совершенствования оказания всех видов помощи населению. Республикамыздың деңгейінде жаңа бірінші болғандықтан түкпір-түкпірінен әртүрлі мамандықтағы дәрігерлер келіп біліктілігін арттырып жатыр. Бұдан басқа тағы да ПУЗ бойынша, яғни программа управления заболеваниями деген, сосын патронаж бойынша да оқулар өткізіліп жатыр біздің факультеттің деңгейінде. Облысымыздың және қаланың 3,5-ға жуық дәрігермен медбикелерін оқытып, қазіргі таңда өткізіп болдық. За два месяца я узнала, что будет цикл, выездной цикл в городе Чимкент. Мне очень понравились темы, которые нам актуальны практикующим врачам, нужны. Очень понравился состав лекторов с международным именем. Большое спасибо за организацию Южно-Казахстанской академии. Для нашей профессии, для нашей каждодневной работы именно эти лекции по функциональной диагностике нам очень нужны. В настоящее время их проводится не так много, тем более таких именитых лекторов. Я очень рада, что такие профессионалы приезжают в Казахстан и обучают нас. Шетелдік тәжірибелі мамандардың дәрісі негізі электроэнцефалография технологиясына негізделген. Аталған әдіс мидағы табиғи биоэлектрлі толқындардың өзгерісін тікелей бақылай алады. Бұл үшін бас терісіне электродтарды жабыстырып, мидың өзіндегі аурулары туралы белгілі бір ақпарат алуға мүмкіндік бар. Құрылғы көбіне эпилепсия ауруына нақты диагноз қоюға мүмкіндік береді. Сондай-ақ ұйқысыздық, толық естен тану, жүйке талшықтарының ауруы және ми өлімін анықтайды. Основная цель этого инструмента – измерять мозговой кровоток, скорость мозгового кровотока по основным сосудам головного мозга. Это очень важно для больных с ишемическим инсультом, для больных с геморрагическим инсультом, для больных, которые находятся в реанимации, в intensive care unit, для больных, которые страдают от травм головного мозга, для больных, которые могут страдать от так называемых временных ишемических атак. Мы знаем по статистике American Stroke Association, что строк, инсульт ишемический, в 32% случаев он идет от сердца, так называемый кардиоэмболик инсульт. И эта технология значима тем, что она позволяет определять эмболы или маленькие частички тромбов или жира или каких-то других веществ, которые идут в головной мозг и могут закрыть артерии. И эта методика уникальна в том, что она позволяет увидеть эти маленькие частички, когда они идут в настоящее время через ваши артерии. И в зависимости от этого невролог уже будет назначать вам определенное лечение. Үлкен лекциялар оқып жатыр. Ол керек нәрсе біздің Қазақстанға. На Чимкентте айтатын болса, бұл Чимкентте трансплантация өте жақсы дамып келе жатыр. Мысалы, жылдың басынан бастап бұл жерде 18 трансплантация жасалды. Америкадан келген жігіттер, мысалы, бізде мынау констатация смерти мозга деген нәрсені 24 сағатта қойылады.
Но Америкада 6 сағатта қойылады екен. Транскраниальная доплерография деген. Вот соны көрсетіп, соны осы Қазақстанға енгізсек деп ойлаймыз. Сонда біз 24 сағат емес, 6 сағаттың ішінде ат-кадавырдан жаңағы органдарын алып, басқа адамдарға орнатыла аламыз. Ресей және Ақштан келген тәжірибелі мамандардың дәрісі операциялық жүйенің элементтерін түсіндіруге мүмкіндік беріп отыр. Әрине, бұл дегеніміз ми толқындарын жазып алып, инсульт және өзге де өзекті ауруларды анықтаудың бірінші дәрежедегі амалы болары анық. Жомарт Бегімбет, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.